ғалым да шахтер да бас етін ұстазым бар сенің қасиетің. Расымен ақ, ұстаздар қауымына жылдың 365 күнінде құрмет көрсетсек те артық етпейді. Ана өмірге алып келеді, ұстаз тәрбиелейді. Оған қарап шәкірт бой түзейді, ой түзейді. Біздің бағдарламаның бүгінгі кейіпкері ардагер ұстаз Жаңылхан Молдабаева. Жүрек сөзін бірге тыңдайық ағайын. Сәлеметсіз бе апай, қалыңыз қалай? Қал жақсы. Өздерің қалдарың қалай? Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы. Міне, сізді бүгін мектепке әдейілеп шақырып отырмыз. Зейнетке шыққаныңызға да біраз уақыт өтті ғой. Жалпы мектепті сағынған боларсыз. Сағынамыз әрине. Жиі келіп тұрасыз ба жалпы? Келем, немерелерім бар. Немерелеріммен келем. Ұстаздарыммен амандасам. Жүріңіз үшін барып, бірге көріп, аралап, сұхбаттасып қайтайық. Қазір зейнеттесіз, ардагер ұстазсыз. Партаға ең соңғы рет қашан отырып едіңіз? Қанша жылдан кейін отырып тұрсыз? Мен пенсияға шықпай тұрғанда балалармен бірге отырып жүрдік қой. Пенсияға шыққаннан кейін немерелерімді әкеп жүрдім ғой. Сол кезде отырып жүрдім. Қазір енді үйдемін, денсаулығыма байланысты. Жолдасым қайтыс болды. Сонымен қазір 2 жыл болды со, Алматыда тұрғанбыз, қалада. Сол кезде отырғанбыз жоқ, енді одан бұрын ана немерелерімен бірге отырдық. Зейнетке шыққалы 15 жылға жуықтады. 13 жыл болды. Сағынасыз ба? Сағынасың әрине. Сыныпты, партаны? Сыныпты, партаны, оқушыларды, әріптестерді, мектепті. Мектеп біздің бұрынғы мектебіміз, көзімізге жылышырайды. Жалпы енді, апай айтыңызшы, ұстаздық жолды қалай таңдадыңыз? Ұстаздық жолды мен өзім бұрынғы айтып, біздің кезімізде енді ұстаздың беделі жоғары болды. Ұстаз болу бір үлкен құрмет сияқты болатын. Үлкен адамдар бата бергенде мұғалім бол деп бата беретін. Мұғалім бол, үлкен адам бол деп, жасың ұзақ болсын деп. Сол кезде мен өзім Нарынқол орта мектебінде оқып жүргенде жаңағы тарихтан берген Берікбай Бәптіқадыр деген кісі болды. Ол кісі сол мектептің директоры болатын. Бірақ бізге тарихтан сабақ берді. Сол кісіге қарап, жаңағыдай соғысының сөйлеу мәнері, қимыл әрекеті, жаңағы тарихшы болғанда бір керемет, бір бәрін білетін сияқты, сондай әсер ететін. Содан мен өзім 10-шы сынып бітіргеннен кейін, қазіргі АГУ, бұрынғы Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтына тарих факультетіне түстім. Содан кейін сол факультетті 74-6 жылы бітіріп, содан келдім ауылға. Келгенде жаңа комплектование болады ғой августта мұғалімдерді бөледі, жас мұғалімдерді. Сонда ауданда жаңағы өңкей директорлер отыр екен, комплектование болып жатыр. Біз кірдік, соның тарихшыларды бөлген кезде жаңағы мен өзім жолын құсам, осындай ұстаз болсам деп ойлаған Әбдіқадыр ағайым сөйірді отыр екен. Сол жаңағы комплектованияда аудандық оқу бөлімінің несін кабинетінде. Содан жаңа тарихшыларды бөліп-бөліп алып жатқан кезде мамандарды. Сон жаңағы ағайым мені саржызды не екен, директор екен, ауысып кетті. Сол кісі мені Саржызға мен алам деді. Содан мен Саржызға келдім осында. Осында кеп 76-77 оқу жылынан бастап
Осы Саржаз орта мектебінде өзімнің өмір жолымды бастадым. Содан осы жерде жүріп үйлендім. Енді қараңызшы, ол кезде сіздің ұстазыңыз біліп пе еді? Ол кісіге ұқсағыңыз келетінін, дәл сол ағайыңыз сияқты тарихшы болғыңыз келетінін білді ма? Неге сізді таңдап алды жұмысқа? Мен өзімнің шәкіртім, өзімнің жолымды қуған екен. Осы жақсы бір тарихшы шығатын шығар, өзім бір жағынан көмектесем, үлкен маман болатын шығар деп ойлаймын деп. Сол кісі алды. Содан осы жаққа бөлініп келдім де Саржаз орта мектебіне. Ұстаз болып орналастым. Енді ол кездегі білім жүйесінде бір бірізділік болатын, иә? Мысалы, диплом алған жас маманға міндетті түрде жолдамамен жаңа бағыттап бір ауданға, ауылға немесе сол сияқты жіберетін, аха. Ал қазіргі жағдайға көңіліңіз тола ма? Жалпы қазір ондай бар ма? Өйткені дипломын қолына ұстап алып, жұмыс іздеп шапқылап жүрген жас мамандарды көп көреміз. Мамандар көбейіп кетті ма? Жоқ әлде мұғалімнің беделі түсіп кетті ма? Жас мамандар, мысалы, мұғалімдерінде көбі неге ауысып кетті ғой, басқа жұмыстарға ауысып кетті. Педагогика саласының жаңағы педагогтардың беделі де түсіп кетті. Ол кезде мысалы, өзіміз мұғалім болған кездерде де жап-жақсы беделіміз бар болатын мұғалім. Ал енді қазір мүлдем нелері төмен. Ол кездегі бедел мен қазіргі беделді қалай салыстырар едіңіз? Салыстырған енді қазіргі кезде мұғалімдердің беделі енді. Біз өзіміз мысалы ол кезде мұғалімді көргенде жол беретінбіз, сыйлайтынбыз өзіміз мысалы оқушы болып жүрген кезде. Оның кейінгі кезде де балаларымыз өзімізді сыйлады. Ал енді қазір бала мұғалім енді онша беделі жоқ. Беделі жоқ. Зарплаттары төмен. Мысалы оқушы отырады партада, кереметтей киініп келеді, кереметтей болып отырады, қолдарындан жаңағы қымбат соткаларын ұстап отырады. Ал енді сабақты тыңдаса тыңдағысы келсе тыңдайды, тыңдағысы келмесе жоқ. Ал енді оған бір нәрсе айтсаң, ата-анасы келеді, менің балама неге тиісің деп. Ал сіздердің кездеріңізде қалай бағындыратын едіңіздер ондай оқушыларды? Балаларымызды ата-анасымен сөйлесетінбіз. Кейде тіптен нұқып та қоятынбыз. Ал қазір ондай жасауға болмайды. Мысалы, кешігіп келген кезде тақтаға оң аяқты көтергізіп қойып тұрғызып қоятын, жазалайтын. Бұрышқа тұрғызып қоятын. Ал қазір кешігіп келіп жатса да, тіпті сабаққа келмей жатса да, жай ғана зекіп қалғанның өзінде жазаланып жататын мұғалімдер, иә? Жалпы бұл не себепте ойлайсыз? Мұғалімдердің беделін біз қалай түсіріп алдық? Баршылық па? Ата-ана дұрыс тәрбие бермей ме? Біз өзіміз дұрыс тәрбие бере алмадық па? Ол кезде мысалы ата-ана мұғаліммен тығыз байланысты болатын. Егер ата-анаға сіздің балаңыз осындай тәртіп бұзды десе, ол сен оны өзің тәрбиеле. Сенің қолыңнан алмаймын. Әлгі молдаға баланы бергенде сүйегі менікі еді, сенікі деп айтады екен ғой. Сол сияқты сен оны тәрбиеле. Сенің қолыңнан алмаймын деп айтатын. Қазіргі кезде ата-аналар өйтіп айтпайды. Өйтіп айтпайды. Мен егер бір балаға ұрсып қойса, зек қойса, бірдемесін бірдеңе қойса, мұғалімді жамандап, арызданып, талай жерге барады. Мысалы, телевизордан неше түрлі оқиғаларды көріп жатырмыз. Ана Боралдай деген мектепте былтыр бір завуштың өзін ұрып кетті ғой. Жалпы енді оқушылардың дандайсып кетуіне, немесе мұғалімдердің мәртебесінің түсіп кетуіне ата-ана кінәлі ме? Ата-ана. Ата-ана көпшілік жағдайда ортасы өзінің негізгі ортасы. Мысалы, оқушы мектепте 6 сағат болады. 24 сағаттың 6 сағат, 18 сағаты үйінде болады.
Sonda жаңағы атана басым көпшілігі атананың несінде деп ойлаймын өзім енді. Атаналар кешірсін енді мен. Бірақ сол атана сол дұрыс айтпайды, дұрыс тәрбиелемейді. Сонда екі жақты тәрбие болып қалады ғой балаға. Мұғалімнің айтқаны бір бөлек, атаның айтқаны және бөлек. Бізімде жаңағы үш таған дейді ғой, бала, атана, мектеп деген үш түрлі нәрсе. Сонда мектеп, мектептің тәрбиесі әлсіреп кеткені сол атананың несінен. Қоғамда мысалы кінәлі шығар, мұғалімдердің беделін көтермей, мұғалімдердің жаңағы жағдайларын жасамай, мысалы жас мұғалімдер жас диплом алып келсе, олардың жағдайы жоқ, мысалы үй жоқ басында. Қаражаты жоқ, қайда барады? Дипломын алады да басқа бір жұмыстарға кетіп қалады. Содан жаңағы мұғалімнің беделі осыларда деп ойлаймын. Негізінен үш жақта да кінә. Демек, қолына диплом алған маман, маманға бірден жаңағы жағдай жасалып, жұмыс тауып беру керек. Қасым Жомарт Тоқаев, мысалы жаңағы өзінің осы жақындағы жолдауында да мұғалімдердің беделін көтеру керек, жалақыларын көтеру керек деп жатыр ғой. Осының өзі енді болашақта мұғалімдердің жағдайы жақсы болатын шығар, мектептің жағдайы жақсы болатын шығар деп ойлаймыз. Қазір енді бос уақытыңызда не істейсіз? Бос уақытымда немерелеріме қараймын. Солардың жаңа сабақтарына көмектесемін. Тоқма. Ән айтасыз? Ән айтамын. Шырқап жіберейік бір әнді. Шырқайық. Қандай ән айтамыз? Шәмшінің әндерін. Мархабат. Аңсаған бақытым сияқтанып, айтуып келеді қияқтанып, жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым. Кешікпе келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым. Кешікпе келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Қайтейін, кінәлі болған сені. Сағатың алдыған шығар сені. Нұр ойнап жүзіңде, уәделі кезімде. Кешікпе келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Рахмет апай. Отбасымызға оралайықшы, сіз өзіңіз Нарынқолдың қызысыз, Саржазда жұмыс жасап жатсыз, е? Иә. Саржазға келіп, мектепке орналасып, содан кейін осы жерде үйлендім жолдасым. Екеуміз 43 жыл бірге тұрдық, 5 бала тәрбиеледік. 5 баламда жоғары білім алды. Жолдасыңызбен қалай таныстыңыз? Жолдасыммен ол кезде ауылда жаңағы жас мамандарды төлге жіберетін қойға. Қой көктемде әлгі қой төлдеген кезде. Сол кезде төлге барып, сол төлде таныстым. Ол кезде мысалы қазіргі мына Саржаз Калинин атындағы колхоз деп аталатын. Ода 65 мың қой болған. Сонда жаңағы шопандарға көмекке бізді жіберетін. Жаңа төл алған кезде көктемде. Сол төлге барып, жаңағы төлді, жас төлді алысатынбыз, жаңағы төлді бағатынбыз қойды, қозыны. Сөйтіп мал шаруашылығына да көмек көрсеттік қой. Атаңыз сізді қалай жіберіп қойды? Осындай шалғайдағы ауылға. Енді атанам, мен қолыма диплом алдым, маман болдым, енді қайда барам? Диплом алғаннан кейін жіберген жеріне, жолдамамен жіберген жеріне баруым керек қой енді қызмет. Мысалы, Нарынқолдың өзіне ол кезде орын жоқ. Енді мені жіберді, жіберген жеріне келдім. Сонымен осы жерде дәм тұз осы жерден бұйырып қалып қойдым.
Енді жаңа тәрбие туралы айтып жатырмыз ғой. Мектептегі тәрбиеге ата-ананың тікелей қатысы бар дедіңіз, Ахар. Сізді ата-анаңыз қалай тәрбиелеп еді? Мен балам, менің өз балаларымды мұғалімдер сыйла дедім. Мұғалімдер сыйлау керек. Мен өзім мұғалім болдым. Енді балаларым бір тәртіпсіздік жасақ болса, неғып болса, мен өзім барып жаңағы ұстаздан кешірім сұрап, жаңағы балама кешірім сұрадым. Сөйтетімін. Ол жаңағы баламның жаңағы тәртіпсіздік жасауына жол бермейтімін. Әкесі де солай неғылатын. Мысалы, ең бірінші семьядағы тәрбие ол ер адамға байланысты. Ер адамның, мысалы, сен ғалым болсаң да, білімді болсаң да, не болса да, ең бірінші семьяда жаңағы ер адам, атаң, яғни әкең дұрыс тәрбие беру керек. Біздің жаңағы үйіміздегі бес баламызға әкесі үлкеннің алдынан кесіп өтпе. Үлкен адам келе жатқанда жолдың шетіне шығып тұр. Сол кісіге жол бер. Біреу жаңа қисайып баратса, соны сүйе. Арға итеріп жіберме. Деп сондай тәрбие беретін, сөйтіп айтатын. Мен өзімді сөйтіп айтатынмын. Сөйтіп біздің ортақ тәрбиемізде жаңа балаларымыз Құдай тауға дұрыс тәрбие алды деп ойлаймын. Енді сіздің жолыңызды қуғандар бар ма, ұстаз? Менің жолымды қуған балаларымның ең үлкен қызым қазгудың қазақ тілі әдебиетін бітіріп, қазір жаңа ғасыр дейді ғой, 175-ші мектепте қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ береді ол ұстаз. Менің көйін екінші қызымда жаңағы қыздар педагогикалық институтын бітіріп, ол да педагог болып жүреді, қайтыс болды, бір екі жыл болды ауырып. Менің көйін күші балам, ұлым кенжем, жаңағы нені бітірді, спорт және туризм академиясының бітірді, соны бітіріп, қазір осы мектепте дене шынықтыру пәнінен сабақ береді. Келінім де сол жаңағы ұстаз, бірақ қазір енді ол баламен үйде отыр. Сонда сіздердің отбасыларыңызды ұстаздардың династиясы деп айтуға болады, иә? Ал шәкірттеріңіздің арасында бар ма? Мысалы, сіз өзіңіз ұстазға қарап, бой түзедіңіз, ой түзедіңіз, сол кісі сияқты болсам деп ұмтылып болдыңыз, иә? Дәл сіз сияқты, мысалы, тарихшы болсам екен деп, сізге қарап өскен адам бар ма? Тарихшы болсам деп өскен осы ауылдың әкімі жаңағы Медет, кім еді? Азанбаев. Сол тарих факультетін бітірген. Енді ол көп жылдардан сол ағуде жұмыс істеді ғой. Сонан кейін жаңағы не жұмыстарға ауысып кетті. Сол тарихшы, соны айтуға болады. Одан кейін қалада Бегалиев деген балам бар, тарихшы. Одан кейін Байбосынова Жазира деген қызым бар. Ол Челекте жұмыс істейді, Челектің мектебінде. Енді мектепті, шәкірттеріңізді сағынасыз ба? Сағынамыз. Күтесіз ба? Күтеміз. Келсе бір көп уақыт көрмей, келсе ұзақ уақыт бір сағыныш деген болады ғой, сағыныш жүрегіңді. Жүрегің лүпілдеп, дүрсілдеп, бір кереметтей әсерде боласың. Сол балаларың кетіп бара жатса да, өзің бір енді жолы болсын осылардың. Осылардың жолдары ашық болса екен, әрбір шәкіртті шығарған сайын. Мысалы, мен өзім төрт рет сынып шығардым. Сол шығарған шәкірттерімнің әрқайсына ақ жол тілеп, осылардың алды ашық болса екен, маңдайлары жарық болса екен, ешқандай бір қателіктерге ұрынбаса екен, бір қоғамда бір кішкентай болса да қоғамға бір игілікті іс жасаса екен, өздерінің орнын тапса екен, бақытты болса екен деп сондай
Oy men жаңағы балаларды шығарып саламыз. Біз онда қазір сіздің шәкірттеріңізді шақырайық. Бағдарламаның жаңағы бүгінгі санына. Сіздің шәкірттеріңіз келе жатыр. Келіңдер. Кіре ғой. Мінекі. Келе ғой, кел, кел. Мінекі. Папасы. Gülmen gepti. Rahmet. Ülken jigit bolundar. Menin menin soñgı bitirgen şakirtlerim kasipker osı awıldagı ülken awılga ayın. Bir qay jaqında. Jazira degen kızım. Bir klassta oqıdı. Менің немерелерім бұны тойып келе ғой, аға. Жақынырақ келе ғой. Естелікке суретке түсіп, бүгінгі бағдарламаны аяқтайық. Мерекеңізбен, апай. Рахмет. Мұғалімдер күні, ұстаздар күні құтты болсын. Әрдайым шәкірт тәрбиелеуде осылай өз үлесіңізді қосып, және шәкірттеріңіз сізді ұмытпай келіп жүре берсін. Бір қарай жақындаңыздар, естелік суретке түсейік. Кел, аһна, кел ғой, кел. Бер өте ғой. Кел, кел, кел. Тұра беріңіздер, қарап тұра беріңіздер. Апай, мерекеңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын. Шәкірттеріңіз әрдайым тек биіктерден көрініп, сізді қуанта берсін деген. Келеді, мерекеңіз тағы да құтты болсын деген. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік. Жаңылхан Молдабаева, ардагер ұстаз, 1953 жылы Нарынғол ауданында дүниеге келді. 1972 жылы Нарынғол орта мектебін тамамдап, Абай атындағы педагогикалық институттың тарих факультетіне түсті. 1976 жылы Саржаз орта мектебінде еңбек жолын бастады. Тарих пәнінің мұғалімі болып, 40 жылға жуық еңбек етті. Қазір зейнеткер. Өмірлік ұстанымы: ұстазды көрмеген пенде жоқ, сондықтан оның мәртебесі қашан да жоғары болу керек, дейді ол.